баяндаламызда жоқ, бірақ барлық материалдар жинақта шығады. Конференция материалдарының жинағында басылып шығады. Олай болатын болса, секция жұмысын жалғастырайық. Ғазиз Тұрысбекұлы, өзіңіздің рұқсатыңызбен. Бізде секцияда да бірқатар баяндамалар ұсынылған. Ең алғашқы сөзді философия ғылымының кандидаты, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті философия кафедрасының доценті Асқар Лесхан Әмірханұлына берсем, баяндамасының тақырыбы профессор Ғазиз Телебаевтың философиялық ой толғауы жөнінде деп аталады. Сөз өзіңізде. Рахмет, құрметті әріптестер. Енді біз азайып қалғанмен, бірақ бәріміз телешкедамыз. Сондықтан да арға жалғастыра берейік, келіп қалар тағы да. Жалпы бүгінгі тақырып мен Ғазекеңді студент кезінен бастап білгеннен кейін аспирантура кезінде қатар МГУ-да қатар оқығаннан кейін жақсы білем, бір адамдай білем деп айтсам артық болмайды. Сондықтан да менің бүгінгі қойған тақырыбым философ Ғазиз Тұрысбекұлының философиялық ой толғауының ерекшеліктері жөнінде ой айтқым келіп отырды. Жалпы екі парадигма бар. Жалпы үлкен философия ғылымына келуге, жалпы ғылымға келетін екі парадигмалық жол бар. Бұл біреуі бастапқыда ұлттық философияны зерттеп, сол ұлттық философияны бір белгілі бір деңгейге көтерген кезде әлемдік философиямен салыстыру мүмкіншілігіне ие болатын философтар легі. Ал екінші бір лек бар, ол әлемдік философияны бір белгілі бір деңгейде зерттеп, одан кейін қайтадан ұлттық философия оралатын бір лек бар. Бұл біз қалаймыз ба, қаламаймыз ба, осы философтар легі осылай үлкен өмірге келді, әлі келіп те жатыр. Бұнда қандай мәселе? Мен енді не үшін айтып отырмын? Мынау Ғазекең бір топ философтар сияқты, мен анау Ағаны Қайролла Қасымжановты айтқан болар едім. Ол кісі бүкіл философиялық негізгі мәселелерін қарастырып қалды, философиялық дәптерлерден бастап солардың бәрін зерттеп барып, одан кейін барып осы түркі философиясына, қазақ философиясына, көшпелілер философиясына келді. Мұқан Орынбеков анау субстанциялардың бәрін түбегейлі зерттеп барып, қайдан қазақ философиясына келіп үлкен үлестер қосып кетті. Одан қала берді тағы да, мен бірінші философтарды айтып едім, мысалы Бекет Ғалымжанұлы Нұржанов. Енді ол кісіға постмодернизм, батыс философиясын түгелдей зерттеп, одан кейін келіп қазақ түрік философиясына, жалпы мынау отандық философияға қайтадан оралды. Мына бір белгілі деңгейге жетіп барып, солай оралды. Одан кейін Сағади Байзағұлы Бөлекбай. Ол кісі де бір керемет дүниелер жасады. Оның кандидаттық диссертациясын, докторлық диссертациясын біліп, қалып жазып жүрген дүниелерін біліп, ал кейінгі жылдары мынау түркітану мәселесіне үлкен үлес қосып кетті. Бұл үлкен бір жағдай. Міне Ғазекеңді жолы солай. Анау Мәскеу университеті аспирантурада жүріп, Давид Юмды зерттейді. Ағылшын философы, белгілі философ Давид Юмды зерттеп, кейіннен тағы да оны арғай жалғастырып барып, ағылшын тілді философтардың бәрін зерттеп, Юм мен Рассельдің дүниетанымдарын зерттеп, экзистенциалдық тұрғыдан зерттеп, белгілі бір деңгейге көтеріп барып, қайтадан түркілік әлемге қайтадан келді. Жаңағы бір парадигма жүзеге асып жатыр да. Бұл енді мен өзім ойлаймын, бұл да үлкен бір үдеріс. Қалай айтсақ та жарасады, үдеріс десеңіз де, үрдіс десеңіз де, кейде осы екі терминді біз шатастырып алып жүрміз. Ал енді осы бір мәселелер әрбір философтың, әрбір ойшылдың айналып өте алмайтын бір дүние жасау деп ойлаймын. Қалай да болмасақ біздің өз болмысымызды сақтап, өзіміздің ойымызды әлемге таныталу әрбір өзінің саналы ойшылдың еңбегі. Өйткені бізді анау кезінде қанша сынаймыз, басқа біреулер атағысы келмейтін марксистер болды. Владимир Ильич дейтін
бір философ Ленин деген, ол айтады да, мынау философия жоқ халық ол тарихта қала алмайды деп. Міне біздің жаңағы ойшылдардың істеп жүрген дүниесі осы бір қазақ философиясын жалпы түркі әлемін бір белгілі бір деңгейге көтеруді мақсат етіп қойып, соған бір белгілі бір деңгейде қол жеткізе алды. Міне сондай ойшылдардың бірі міне Ғазеке, бүгінгі мерейтойыңыз тағы да құтты болсын. Әлі талай мерейтой енді басталады. Енді арғай круглыйлар болады. Ең басы ден сау болып, барлығымыз осы бір елеп жатқанымыз бір терінің пұшпағы ғой. Сол елеген теріміз дұрыс болып шықсын дегім келеді. Жақсы тоңға айналсын дегім келеді. Осы қазақтың рухы көтеріле берсін. Рахмет. Көп рахмет, Есхан Әмірханұлы. Онлайнда бізде Zoom'да Айгүл Бектанова ханым қолын көтеріп отыр. Бір нәрсе айтқыңыз келді ма сізді? Айгүл Бектанова ханым. Саламатсыз ба? Жоқ, звук болғаннан Даусыңыз естілмей тұр. Саламатсыз ба? Дауыс бар ма? Естіліп тұр ма? Бар. Дауыс болмағаннан кейін қолымды көтергем, қазір дауыс болып қалды. Рахмет. Құрметті әріптестер, ары қарай онда жалғастырайық. Біздің арамызға бауырлас Қырғыз Республикасынан Қырғызстанның жетекші философтарының бірі Урманбетова Жылдыз Карабаевна қосылып отыр. Доктор философских наук, профессор Кыргызско-турецкого университета Манас. Жылдыз Карабаевна, вас приветствуем. Добрый день. Можно говорить, да, уже? Спасибо большое, что сегодня присутствуете с нами в нашей конференции. Тема доклада Жылдыз Карабаевны называется «Культура и мир в контексте трансформации символов». Пожалуйста, слово вам. Добрый день, уважаемые коллеги. Мне очень приятно здесь присутствовать с вами, хоть и онлайн, в любом случае. И в первую очередь я бы хотела поздравить Газиза Турузбековича с юбилеем, отметить, что за более чем 20 лет совместной деятельности мы очень много принимали вместе участие в различных проектах, в различных конференциях. И я бы хотела отметить не только высокий уровень философского размышления нашего коллеги, но и его очень активную деятельность по очень многим сферам. И мне приятно, что сегодня я выступаю именно по проблемам культуры, поскольку какое-то время Газиз Турузбекович тоже работал на поприще Министерства культуры, соответственно, он понимает проблему культуры не только в теории, но, очевидно, на практике. Спасибо еще раз. И я бы хотела буквально кратко обозначить, наверное, основные такие тезисные моменты моего выступления. Как вы сами знаете, в настоящее время мы претерпеваем очень непростой период развития вообще. Своих концепциях мы апокалипсисе как духовном кризисе. И они оказались правы в том смысле, что именно к концу 20 века, в начале 21 века
те ценностные базовые ориентации, которые были заложены еще в период осевого времени, по прошествии где-то 25 веков, то есть в настоящее время, они вышли в таком вот изоляционном виде. В настоящем времени мы можем говорить не только о кризисе рационализма как типа мышления, которое было заложено именно в период Древней Греции, но что детерминизм. Соответственно, именно сейчас наступил тот момент, когда возникает острая необходимость закладывания новых каких-то позиций, новых пониманий подхода человека к самой природе, к обществу и к межличностным отношениям. В этом контексте я бы хотела сказать, что именно ценностные ориентации сегодняшнего времени, они претерпевают глубокое переформатирование. Можно говорить о многочисленных вот разработках, которые существуют, в принципе, и за рубежом, особенно я могла бы сказать, которые говорили, исследователи изразили, что в настоящем современный мир так сказать, направить, что культурные символы, они наполняют бытие. Соответственно, когда мы живем в мире гаджетов, наше бытие именно акцентировано на таких вот технико-технологических достижениях, на экономических, ну, всех на то, что человек – это существо интеллектуальное. Соответственно, именно духовный уровень в настоящем либо это именно потомки кочевников, которые в сознании которых находятся на уровне, скажем так, даже подсознания, технологические ориентиры новые будут созданы в настоящее время, а именно от того, как какая-либо часть человечества почувствует те тенденции, которые должны быть в предвосхищении нового этапа. И в предвосхищении того, чтобы эта страница истории, она в принципе не закончилась, и духовный апокалипсис не превратился в апокалипсис, извините, именно человечества вообще, как некой цивилизации. Поэтому в настоящем должен быть некий баланс между рационализмом и интуитивизмом. Это касается абсолютно не только теоретических вот таких вот разработок, но и, в принципе, практики сегодняшнего дня. Потому что если мы взглянем на систему образования, членами которой мы все с вами являемся, мы можем заострить внимание на том, что вся система образования построена только на примате логики и рационализма. И поэтому наши выпускники, которые выходят уже, так сказать, в открытый мир, они сталкиваются с новыми вызовами и рисками, и очень многие не способны ответить. Потому что знание экзистенциального выхода, оно в первую очередь заключается именно в культуре мышления, в культуре тех символов, которые наполняют наше пространство нашего государства, пространство нашего общества и конкретно определенного человека.
И в этом отношении я бы хотела сказать, что, наверное, всегда, во все времена, обыденное сознание, оно сталкивалось с тем, что, не понимая вот именно философские посылы существования, оно ими пренебрегало. В настоящем происходит то же самое. Я бы хотела здесь провести такой вот пример по соотношению наших с вами миров, это имеется в виду мир постсоветских стран и мира Запада, в первую очередь Соединенных Штатов. Использовали идеи философов для того, чтобы эти стратегии воплотить в реальности. У нас получается совершенно наоборот. Мы пытаемся на протяжении 30 лет строить свой суверенитет, но, естественно, какие-то определенные попытки, они увенчиваются успехом, но в настоящем для того, чтобы совершить определенный скачок в каждом из государств, допустим, я говорю о Кыргызстане, и в то же время, чтобы мы могли говорить о том, что регион Центральной Азии, он действительно имеет место быть, необходим вот именно совершить скачок в уровне философско-теоретическом, который может быть преломлен в мы с вами, как философы, я думаю, должны такие помогут, я думаю, наши даже не в близлежащем решить вот эти вот совместить наши центральноазиатские силы для того, чтобы феномен кочевья на сегодняшнем этапе выступил совершенно с другой стороны. Как вы знаете, цифровое кочевье – это детище Запада. Но если сравнить цифровое кочевье с теми кочевниками, которые были традиционными, то существует диссонанс между образом жизни и образом мышления. Современные цифровые кочевники – это кочевники именно материального характера, это фрилансеры. А в кочевом обществе они сейчас совершенно актуальны, и именно актуализация каких-то определенных моментов, я могу назвать буквально 2-3, но один из них это во всяком случае экологичность сознания, она в современности могут именно духовного плана, который рано или поздно в качестве некой матрицы, они будут давать ориентиры для нашего современного бытия. И заканчивая свое выступление, чтобы не задерживать долго ваше внимание, мне бы хотелось заключить свой доклад маленький тем, что я бы вспомнила нескольких философов. Не случайно Гегель говорил, что именно философия является квинтэссенцией мысли эпохи. Не случайно Кассир говорила о том, что необходимость только в категориях свободы, ни в коем случае не в идеи, которые существовали, казалось бы, в 18-19 веках, они в настоящем могут и должны быть интерпретированы согласно сегодняшнего уровня развития. В соответствии с этим, та переоценка ценностей, которая существует сейчас не только на индивидуальном уровне, допустим, уровне государства, но и на региональном, и особенно на общечеловеческом глобальном уровне, она требует гуманитарных наук и в особенной степени философии для того, чтобы подойти с новыми точками зрения определения связанности жизни человека абсолютного в различных форматах. Человек, природа, в личных отношениях. Поэтому я бы хотела сказать о том, что сейчас в республике поднимаются такие инициации для того, чтобы мы вот в рамках Центральной Азии, и не только те народы, которые были кочевыми, инициировали новый подход, новые ориентиры, которые поспособствовали бы в действительности глобальной перезагрузке человеческой цивилизации вообще. Спасибо большое за внимание. Көп рахмет, Жылдыз Карбаевна, шоң рахмет. Шын мәнінде сіз айтқан мәселелер Рахмат. шоң рахмат. Қазір сіздер айтқан мәселе өте өзекті. Шын мәнінде кезінде осы Түркістан топырағы, яғни Орталық Азия, сол философия мен логиканың
отаны ғана болып қана қоймай, ислам дүниесіне ғана нұрын шашпай, батысқа да осы бір нұрды, жарық нұрды жеткізген болатын. Қазіргі кезде осы бір Түркістан топырағындағы бауырлас елдердің рухани майданда да бастарын біріктіріп, ортақ мәселелерін зерделейтін күн келіп жетті деп санаймыз. Біздің басқа осы Европа, Америка мен тағы да басқа тәуелсіз мемлекеттер достастығы деп аталатын кеңістікке кіретін елдермен байланысымыз күшті болса да, осы Өзбекстан, Қырғызстан тарапындағы байланыстар, Түркменстан тарапындағы байланысты әлі де күшейту қажет екендігін сезініп отырмыз. Осы тұрғыда өздеріңіз сияқты тұлғалардың, Жұлдыз Кәрібаевна, Ғазиз Тұрысбекұлы осы байланыстардың ең мықты дәнекерлері деп санаймыз сіздерді. Көп рахмет сізге. Ары қарай жалғастырсақ, арамызға заң ғылымдары саласының белгілі ғалымы келіп отыр. Заң ғылымының докторы, әділет жоғарғы құқық мектебінің профессоры Шенгелбаев Бақытжан Рахымұлы ағамыз келіп отыр. Баяндамасының тақырыбы жаңа Қазақстанның мемлекеттік және құқықтық философиясы деп аталады. Сөз өзіңізде, Бақытжан Рахымұлы. Рахмет. Құрметті Ғазиз Тұрысбекұлы, құрметті әріптестер, барлық жылы лебіздерге қосыламын. Және де мынаны айтқым келеді, бір осында ағамыз сізді Кантпен салыстырды. Мен мынаны айтқым келеді, ол сізді Канттан да артықсыз. Не себептен? Себебі мен Кантты өзім көп оқығам, өз оригинал неміс оқиғаны. Жақында білдім, ол расист болыпты. Басқа жаңа ұлттарды төмен санап сөйтіп жаңағы. Біздің ағамыз сол себептен артық деп ойлаймын. Гуманист, басқаларды кем санамайды, жаңағы Юм туралы айтылды, жаңағы диалог құрып, бәрімен сөз табысып, бұл енді өте құнды қасиет деп мен ойлаймын. Бүгін осы конференцияға байланысты мынандай ойлармен бөліскім келеді. Қастерлі қаңтар оқиғасы біздің қауымымызды күрделі өзгертті. Оны бәріміз көріп отырмыз, бәрімізге ол мәлім. Осы жаңа жағдайда біз ойлануымыз керек. Біз қандай мемлекетте өмір сүргіміз келеді, қандай құқықтық жүйені пайдаланғымыз келеді. Көп уақыттарыңызды алмай, екі мәселеге тоқталғым келеді. Біз қай жерде тұрмыз, және біз қай жерге баруымыз лазым, абзал деп айтуға болады. Біз менімше қазір бір сөзбен айтқанда legal позитивизм дейді ғой ағылшында. Құқықтық позитивизмді өмір сүріп жатырмыз. Ол не деген сөз? Бір мысалы мен түсіндірейін, мүмкін біреу естіді, біреу естімеді. Бізде қазір статус-кво. Бізде мына Бақанаста, өзіңіз білесіз, немістер тұрды. Сол немістер көшіп барды. Соны Бақанасты сағынып, мен ылғи шақырып тұратын. Мен Германияда оқып жүрген кезде, мен Германияда 11 жылдай тұрдым ғой. Соны бір күні барсам, қобалжып отыр екен жаңағы. Не болып қалды десем, жаңағы мамаммен қызметтес болып істеген, бірге жұмыс істеген Ида Штейн деген, сол немересі бір жергілікті немісті түк қалдырмай сабапты да. Себебі намысына деген, қызымен келе жатса, үйленбеген қызына тиіскен, соны быт-шыт қылып жаңағы ауруханаға түсіріпті жаңағы. Соны ананы қамауға алған, сонымен мен енді заңгерсің ғой, қалай болды. Мен енді сол мәселе менде қатты мазалады. Сосын бір-екі ай өтті, мен сұрадым, не болды деп, өз ойымды айттым, былай істеуім керек, былай істеуім керек деп. Сот болыпты, сот айтыпты, я ол заңды бұзды, сабаған дұрыс емес ол. Ол қылмыстық кодексте жазылған, ол жазалып, бас бостандығынан арылу керек. Бірақ ол еркек болып, оның табиғи құқығы бар. Өзінің намысын, өзінің жақындарын қорғауға.
Сондықтан дұрыс деген деп ақтап шығарып жіберген жаңа. Ана қуаныштар қойнына сыймай маған телефон соғып сөйткен. Бұл бізде болса, мысалы үшін, мен енді өзім заңгермін, адвокат болып та істеп көрдім, әртүрлі салаларда істедім. Бізде болса, оны қарамайды жаңағы ана жағдайына, жаңағы жеке жағдайына нені оқиды да, заңды оқиды да, жаңағы заң әрібін, статьяны оқиды да, не қылады, себебі айда жібереді, ана қарамайды жағдайға. Мына сондықтан legal позитивизм деген ол Гегельдің ойлап шығарған несі, термині. Мен қазір ғана түсіне бастадым, бізге неге коммунистік дәуірде Гегельді көп үйретті, көп мақтады деп. Сөйтсем, ол сол былай деп айтқан көрінеді. Штат ist die Verkörperung der Sittlichkeit деген. Орысша айтқан кезде государство – это воплощение нравственности деген. То есть қазақша айтқанда мемлекет ол адамгершіліктің көрінісі деген. Яғни мемлекет не десе сол жақсы, сол ең жоғары құндылық деген. Ол әрине тоталитарлық режимдерге ол ұнайды. Бізде қазір тоталитарлық режимнен біз шығып келе жатырмыз, бірақ заң жүйесінде өкінішке орай осындай әділетсіздіктің тапшылығы, сосын парасаттылығының жоқтығы сезіліп тұрады. Судьялар бір робот сияқты да, қарайды, статьяны көреді, анау не қылады, қарсы еткізеді, бітті. Адамның тағдырын ойламайды. Сондықтан біз осы legal позитивизмнен қоштасып, статус-кода басқа бір әділдікте және парасаттылықта негізделген бір жүйеге көшуіміз керек. Осындай негізгі ой, мысалы үшін, формальдық тұрғыдан қарасаң, заң бұзушылық болып көрінеді. Кейбіреулер аморалдық. 86 жылы жастар көтерілді, мысалы үшін. Оны қаншама, сонда бар болғаны, мен өз көсемімді, өз басшымды, жаңағы өзін таңдағым келеді деген, соған қаншама қорлық көрді біздің жастарымыз. Қайрат Рысқұлбековке не болды, бәріміз білеміз. Сол жаңа legal позитивизм, егер формалдық қарасақ, содан біз кетуіміз керек қазір. Ол жаңағы Савини деген бір философ болған, заңгер. Сол жаңа жүйені Гегельдің оппоненті болып жаңа жүйені дамытып, қазірге шейін сол Савинидің жаңағы құқыққа деген, заңға деген көзқарасы қазір қолданып келеді. Себебі заң ол аморальды түрде болуы мүмкін. Мысалы үшін фашистік Германияның заңдары. Ол да заң былай формальдық тұрғыдан қараса. Бірақ ол адами құқықтарға, табиғи құқықтарға қайшы болып келуі мүмкін. Сондықтан бізде сондай принциптерге, формалдық заңдарға шектелмей, басқаша бір жүйені ойлап шығарымыз керек деп мен кәміл сенемін. Осында соңғы саяси ұрандарға осыған байланысты тоқтағым келеді. Мықты президент, ықпалды парламент, бақыланатын үкімет дейді. Бұл жақсы әрине. Бірақ біз бұл парадигманы дамытуымыз керек. Себебі бұл жерде не ұмытылған? Ең маңызды бір мемлекетті құрап тұрған элемент ол тәуелсіз сот. Меніңше оны ауыстыру керек. Мықты президент, қарсы емеспін. Ықпалды парламент, халықтың қамын ойлайтын, қарсы емеспін. Бірақ ана бақыланатын үкімет, ол меніңше керексіз бір элемент. Ол кімге бағынады? Президентке бағынады, президент өзі тағайындайды, оны біз не үшін бөлек бір элемент қылып шығаруымыз керек? Тәуелсіз сот. Тәуелсіз сот. Осы жүйені, осы жүйенің ішіне кіру керек меніңше. Президент Тоқаев жаңа Қазақстанды не деп түсіндірді? Ол айтты, ол әділетті Қазақстан деп. Ол тәуелсіз сотсыз әділетті Қазақстан болмайды. Соны түсінуіміз керек. Тағы да бір құлаққа жағатын саяси слоган ол слышащее государство дейді. Слышащее государство. Ол жақсы меніңше, халық үніне құлақ асатын мемлекет деп аударуға болады. Меніңше ол жақсы бір прогрессивтік қадам біздің президентіміздің тарапынан. Бірақ меніңше ол тек қана құлақ асып мемлекет. Сонымен шектелмеу керек. Солай интерпретация болуы мүмкін. Біз
құлақ асатын мемлекеттен мемлекет халықтың қызметшісі деген парадигмаға жүзеге асыруымыз керек. Айтқым келетін тағы бір-екі минутыңызды алып, бір жағдай соңғы 2 жылда елшілікте дипломат болып жұмыс істеп қайттым Швецияда. Сол жерде жүріп мен талай толғандым. Мына қазақтың шведтер арасында қандай жақындығы бар деп кейбіреулер сұрайды. Мен айтам, ол біріншіден біздің ұранымыз бір. Біз мәңгілік ел деп ұранды айттық қой, жақсы ұран меніңше. Оларда свере и тидін дейді жаңағы. Швеция бүкіл Швеция ғасырлар бойы, бүкіл уақыт бойы деген сөз. Мәңгілік дегенге жақын келеді, жаңағы тікелей аудара алмайсың. Маған ұнады қалай олар, мысалы үшін, өздерінің мемлекетін басқарады. Егер біз қазір мемлекет және құқық жүйесі туралы, философиясы туралы сөйлесіп жатырмыз ғой. Қызметтік машина тек қана бір-ақ адамда бар, ол премьер-министр. Министрдің кабинеті 8 шаршы метрге шектелген. Ешкімде машина жоқ, ешкімде хатшы жоқ. Ел қатарлы автобуспен жүреді, өз көзіммен көрдім, кездесуге бардым. Біз ана қызметтік кешіктірмесе, олар жаңағы автобуспен барды, жаңағы нелері, депутаттары, нелері. Сол, бізге мысалы үшін асар деген неміз бар. Оларда да ұқсайтын коллективизм, оларда лагом деген философиясы бар, халықтық философия. Біз тек қана белгілі бір философтарға шектелмей, мысалы үшін өзіміз қазақтың философиясын идентификация жасау үшін біз халықтық философияларды қарауымыз керек. Лагом деген ол не артық болмау керек, не көп болмау керек. Бір артықшылық болмау деген сөз. Соның арқасында жақсы өмір сүріп жатыр. Баймын деп шіренбейді, кедеймін деп оңаймайды. Бір олигарх маған айтты Швецияда, 60% деп жылағандай, менің жаңағы сұрайды ғой мына жақта сіздердің олигархтар қанша пайыз төлейді, айтсам жылағандай болды, 60%-ын төлейді. Содан алып, біз не жүзеге асыра алмадық, кеңес одағы кезінде олар жүзеге асырған. Оралда оларда шынайы қазір социализмде өмір сүріп жатыр. Ең бақытты адам болып салады, рейтингтер ғой, ең бақытты нация. Соны қарасақ, абзал болар еді деп өзім ойлаймын. Сол кейбір мемлекеттердің өзімізге рухы жақын, шведтер сияқты. Енді қорытындай келген кезде мен мына философтардың роль туралы қысқаша айтқым келеді. Кантты атап өттік. 1795 жылы философтар біледі ғой енді. Zum ewigen Frieden, ein philosophischer Entwurf деген несін жазған, шығармасын жазған, трактатын. 150 жылдан кейін бұрын соның жаңағы идеялары Біріккен ұлттар ұйымының құжаттарында, атап айтқанда жарғысында жарық көрген. Оны қазір барлық батыс елінің философтары мойындайды. Ол қалай айтты? 150 жыл бұрын, 1795 жыл. Бірнеше жыл, ол кезде біршіт болып, неде соғысып атқан. Цензура өткізбеген жаңа кітабын. Қаншама жыл жүріп, әйтеуір бірдеме қылып өткізген. Сол Канттың әсері қазір мына халықаралық құқыққа, мен өзім халықаралық құқықта маманым, әсері, мысалы үшін бір мемлекет басқа мемлекеттің конституциясына, ішкі істеріне араласпау керек деген. Ол қазір неде бар? Жарғысында бар. Ол қазір халықаралық құқықтың негізгі принциптерінің біреуі. Соғыс болдырмау керек. Біз келешек ұрпақтарды соғыс азабынан құтқаруымыз керек деген. Сондай жаңа философтардың қауымға деген, жалпы адамзатқа деген әсері өте күшті деп мен ойлаймын. Сондықтан философтарда жауапкершілік көп. Ницшені алыңыз. Ана Зошпрах Заратустра деген кітабын жазған. Оны контекстінен жұлып алып, жаңағы übermensch деген концепция, übermensch басқа адамдардан жоғары тұратын. Нацистік идеология оны пайдаланған. Басқалар адамдар емес, untermensch адамнан төмен тұратын, біз осылай неміз деп. Бірақ оны кейіннен қазір мен философтардың нелерін қызық көремін да, оқимын. Олар айтқан, олай не қылмаған, оны контексттен жұлып алған кейбір сөздерін. Несі, қарындасы, ол ерте
не көзі көрмей қалып жағдай болмай қалған, 24 жасында профессор болған, бірақ кейіннен денсаулық күрт өзгерді. Содан өзінің туған қарындасы жаңағы нацисттармен жақсы болып, соларға жаңағы үзінділерін апарып бере берген, сөйтіп жаңағы Ницшені жаңағы бір не қылып жіберген. Сол Ницшенің сондай ойы жаңағы нацистік идеологияның жаңағы ұйытқысы болған. Сол әсері қандай? Ол екі мысал. Кант бір жағынан жаңағы гуманист, расист дегенді ол жерде айтты. Бірақ негізінде бәрі гуманист деп біледі қазір оны. Және Ницшенің қандай әсері бар? Сондықтан мен ойлаймын, біздің қазіргі мына мемлекет және құқық философиясы бір жаңа бір пән ретінде қарау керек. Кезінде Сартаев дүрілдеп тұрған кезде ең маңызды пән болатын. Себебі, мысалы үшін қазір заңгерлерді қалай оқытады? Коммерциялық неден, мысалы үшін банк құқығын оқиды, азаматтық құқығын оқиды, коммерциялық құқығын оқиды, ақша табу. Бірақ қоғамдық мәселені ойлайтын заңгерлер болу керек жаңағы. Сондықтан біз жаңағы пәнге, мен мақала жазып айтамын, Рахмет. жаңа бір маңыз беруіміз керек. Мемлекет және құқық философия. Мен магистратураны бітірген кезде Мюнхен университетінде Ландау деген профессор болды. Соның ең негізгі жаңа тақырыбы штат und Rechtsfilosofie болды. Мемлекет және құқық философиясы. Танымал профессор. Не үшін? Себебі түбі фундаменті жоқ. Заңгер ол тек қана өзінің қалтасына пайда келтіреді. Халыққа пайда келтіре алмайды. Оның функциясы басқа. Ол заңды интерпретация жасап, халыққа қызмет етіп, қиын жағдайда болған адамдарға көмектесу. Көп рахмет. Оған бір негіз лайықты жасамасақ, ол біз онымен бере алмаймыз. Сондықтан қорытындай келіп, мен айтқым келеді, философтар мен заңгерлер, мен енді жалғыз заңгерлер болашақта бірге жұмыс істеп, бір мақала жазып, Рахмет. не қылсақ, абзал болар еді. Сол Көп рахмет. сізге рахмет. Көп рахмет, Бақытжан Рахымұлы. Бақытжан мырза. Бақытжан Білем ғой, өзім бұрыннан білем ғой. Бақытжан, мынандай нәрсе, жақсы бастаған кезде жақсы бастадыңыз да. Біз қайдамыз, қайда болуымыз керек деп. Қайда болу керек жағын сіз айтпай қойдыңыз. айттым ғой. Сол сәл нақтылап біздің мына жағдайдағы. Біз қай жердеміз қазір? Ол жақсы ашылды. Ал қайда барымыз керек? Қай жолды? Заңгер ретінде. Меніңше біз ешкімнен көшірме жасауымыз қажет емес. Біздің өзіміздің тарихымыз бар. Дұрыс. Иә. Мысалы үшін жаңа мен Асарды атап өттім. Олар өздерінің шведтер, мысалы үшін өзінің ұлттық философиясына сүйеніп, ешкім далада қалмау керек, бәріне көмектесуіміз керек. Сол жақсы бір жүйеге әкелді. Бізде біз социалдық нарық экономикасын құруымыз керек. Ол мен жаңа айттым, оның кезінде Фридрих Экхарт деген жаңағы немістің саясаткері сондай идеяны неғылған. Біз, мысалы үшін, социалдық нарық экономикасына қазір бірінші қадамда жасалып, соны дамытуымыз керек. Социалдық нарық экономикасы деген байлар тек қана өз құбасын ойламай, кедейлерге де көмектесу керек. Және де біз мына конституциялық сотты, ол меніңше күрделі мәселе, конституциялық сотты нағыз сот жасауымыз керек. Ол саясаттың қолбаласы болмау керек. Және де біз жаңағы legal позитивизмнан кетіп, құқықтық позитивизмге келіп, әділеттілікте және парасаттылықта негізделген бір сот және құқық жүйесін құруымыз керек. Рахмет. Көп рахмет. Бір репликация болма, соған байланысты. Егер қарсылмасаңыз, қысқа айтамын. Бақер, дұрыс, ол мен түсіндім сізді, идеяңызды. Жалпы бізде қалай, неге бұл алға қарай жүрмейді? Біздің қоғамның дамуында жалпы процессе қалай жүрмейді? Біздің айтқандарымыздың бәрі ұран ретінде қалып қояды да. Мынау ойлау процесінде. Бірінші парадигмалар бар. Біреуі горизонтальды ойлау мәселесі. Одан кейін вертикальды ойлау мәселесі бар.
Біз бар уақытта бір нәрсені айтамыз, жаңа Қазақстан. Болмаса әділетті Қазақстан деп айта береміз, оны айта берген ішін шықпайды да. Ал оны қандай жолдар бар, жол жетудің. Осы принципті ойлануымыз керек. Міне осы жерде вертикальді ойлау мәселесі. Мына Берік Мұратұлы отыр, қазір ол кісі осы жөнінде бір-екі өзінің ойын қосатын болар. Өйткені біз бірігіп бір өріс логика дейтін кітап шығарғанбыз. Сонда процесс қалай болу керек? Біз бір нәрсені айта бергенмен, сол төңіректе соны бәріміз жабылып, соны айта бергенмен, ешқайсы өзгермейді. Өзгертетін бір құбылыстар керек, ерекше бір ойлар керек. Прорывные идеи. Осы идеялар бізді жетіспей жатады. Ол әрине сот жүйесін жетілдіру керек, әкелу керек, дұрыс. Ал одан басқа жалпы ойлау процесін бүкіл халық бол, ел бол осы бір мәселенің төңірегінде. Біз әсіресе философтар, осы интеллектуалда осы мәселенің төңірегінде болу керек. Басқаша ерекше ойлар шығару керек. Басқаша біз бір нәрсені қайталай береміз, ол ешқашан өзгермейді. Жаңа Қазақстан дегенмен, жаңа қалба десең аузында дәмді болмайды дегенде, жаңа Қазақстан дегенмен жаңа Қазақстан құрылмайды да. Әділетті Қазақстан деп айта бергенмен, әділетті Қазақстан құрылмайды. Осы төңіректі біз қалай өзгерту керек? Қайшаны өзгерту керек? Заңгерлер қай тұрғыдан өзгерту керек? Жай ғана жетілдіреміз деген ол жетілмейді. Міне осындай бір идеялар болу керек деп ойлаймын. Айып етпеңіздер. Жақсы, көп рахмет. Айып етпеңіздер. Жақсы. Рахмет Лесхан Әмірханұлы ой бөлісіп жатқаныңызға. Құрметті достар, құрметті әріптестер, бүгінгі біздің конференциямызға жаңа ғана біздің алдымызда Жұлдыз Карбаевна, Урманбетова ханым сөйлеп кетті. Bir топ деп айтуға болады. Қырғыз бауырларымыздың ірі философтары қатысып отыр. Сіздерге зор алғысымызды білдіреміз, шоң рахматымызды білдіреміз. Тағы бір қырғызстандық ғалымға сөз берсек, рұқсат болса. Следующее слово хочу предоставить Бектановой Айгуль Карбаевне, доктору философских наук, профессору Кыргызского Российско-славянского университета имени Эльсина. Тема доклада «Особенности традиционной культуры кыргызских номадов и их отражение в социально-политической и философской мысли». Айгуль ханым, сөзіңізде. Сәлеметсіз бе, құрметті бүгінгі конференцияның қатысушылары. Біріншіден, мен бұл конференцияға қатысқаныма екі есе қуаныштымын. Өйткені бұл конференция менің альма-матерда, Қазақ ұлттық университетте, философия факультетінде өтіп жатыр. Мен бұл факультетті 1986 жылы бітіргем. Екіншіден, бүгінгі конференцияның виновнигіне, орысша айтқанда, профессор Газиз Тұрысбекұлының мерейтойыменен құттықтағым келеді. Оған зор денсаулық, ұзақ өмір және ғылыми білім беру және қоғамдық қызметте одан әрі жетістіктер тілеймін. Ну а теперь перейду я к выступлению своему докладу. Тема доклада уже озвучена, поскольку выступающих много, времени не так уж много, поэтому я постараюсь тоже вкратце изложить суть своего доклада. Сегодня много говорилось о традиционной культуре кочевников, и мой доклад тоже посвящен этой теме традиционной культуры номадов, ну, в моем случае это кыргызских номадов. Надо отметить, что специфика традиционной культуры кыргызов была связана с их хозяйственным укладом и соответствующим ему образом жизни, являющим собой неразрывное единство двух фундаментальных начал – социального и природного. И не только у кыргызов, и у казахов в том числе, поскольку казахи тоже представители кочевого народа. Поэтому культура в кочевом обществе – это не есть особый срез или какая-то сфера или область общественной жизни, а как подчеркивали еще казахские ученые Алимбай, Муканов, Аргынбаев,
Культура – это исторически и экологически обусловленное естественное состояние социума. Еще одной особенностью традиционной культуры кыргызов была ее родоплеменная организация. К этому можно добавить, что член общины идентифицировал себя не только с тем или иным родом, но и с той территорией, которая являлась естественной средой его обитания. Системообразующей основой культуры номадов являются выработанные веками основополагающие принципы, нормы и формы отношения общинников друг к другу, окружающей среде, природе, а также способы их осуществления, которые в органическом единстве образуют традиции кочевой общины. Традиции и традиционные нормы поведения определялись в основном идеологией, вытекающей из культа предков, ибо общины, как традиционный институт социальной организации кыргызов, были основаны и поныне основываются на генеалогии предков. Каждый считает себя потомками одной родовой ветви, детьми одного предка, праотца, бир атанын балдары. Красной нитью через традиции общинников проходила идея уважения и почитания старших. Кыргызы были уверены, что поступки и деяния молодежи во многом определялись соответствующим поведением их старших сородичей. Ағаны көріп, ине өсөт, эжени көріп, синди өсөт. Мурунку көч кайда барса, кийинки көч ошол жакка барады. И, в свою очередь, молодежь старалась походить на своих дедов и отцов. Ведь за скверный нрав, за неподобающие в традиционном обществе поступки кыргызы винили прежде всего не самих нарушителей, а их родителей. Энеси жаман эзелде онолбойт, баланын тентек болмогу үйүнөн. Вот эти и другие пословицы и поговорки кыргызов как раз-то подчеркивали то, что большое внимание уделялось именно воспитанию молодого поколения. Идеология, основанная на культе предков, затрагивала очень многие аспекты межличностных отношений. Поведение каждого члена общины должно было соответствовать традиционным нормам, выработанным предками в течение многих веков и доведенным до сакрализации. Отдельный член рода не мог представить свое существование вне родовой общности. И в то же время было бы неверным сказать, что традиционное общество кочевников было безликим и однородным. Безусловно, в нем существовала социальная градация. Прежде всего, социальный статус индивида определялся принадлежностью к определенному роду, имя которого было его визитной карточкой. И чем выше статус того или иного рода в общей системе родоплеменных отношений, тем значительнее и социальное положение, представляющее его личности. В каждом же отдельно взятом роде социальный статус личности определялся его местом в вертикальной родовой структуре. И также в каждом роде были свои герои, свои поэты, свои певцы, словом, выдающиеся личности. Прежде всего, в условиях постоянных военных столкновений с другими родами и этносами таковыми считались те члены рода, которые более других содействовали его выживанию и сохранению целостности. Это были воины, своей отвагой, героизмом, отстаивавшие своих соплеменников и родную землю. Героизм, смелость, мужество, самоотверженность выдающихся воинов воспевались акынами и монашчи, в которых органично сочетались поэтические и музыкальные способности. Они выделялись из своих соплеменников благодаря не только этим качествам и восхвалению народных героев батыров, но и тем, что отражали в своих песнях жизнь и чаяние народа, прославляли мудрость, справедливость, щедрость, великодушие, милосердие одних и высмеивали жадность, глупость, алчность, гордыню, бахвальство, тщеславие и жестокость других.
Ну, если мы возьмем период Средневековья, то можно назвать среди таких мыслителей, акынов, Асан Кайгы, Толубая Сынчи, Санчи Сынчи. У каждого кыргызского аила существовал своеобразный устав или свод неписанных правил и установлений, благодаря который должен был соблюдаться всеми без исключения членами кочевого сообщества, и благодаря которому обеспечивалась целостность аила и порядок в нем. Первостепенное значение имели правила коллективной и согласованной трудовой деятельности в рамках кочевого социума. Также нужно отметить принципиально важное значение таких проявлений взаимопомощи в общине, как саан, күч, чыгым, ашар, кошумча, союш, конокалу и другие. Думается, что не следует как преувеличивать, так и принижать значение указанных социальных связей. Так советские обществоведы, в частности Абрамзон, все эти виды родовой взаимопомощи называли завуалированной формой феодальной эксплуатации бедных соплеменников баями и монахами, и таким образом свели на нет их социальную ценность. Мы полагаем, что действительно некоторые виды социальных связей между соплеменниками, например, такие как күч, саан, джунберу, формально назывались взаимопомощью, а реально были формой эксплуатации бедняков. Богатые общинники не всегда торопились помочь бедным сородичам. Ну, например, приведем слова Токтогула Сатылганова, известного акына-демократа, которые он адресует Баю Абдрахману. Он писал: «И власть была в твоих руках, и бархат, и шелка в тюках. Все было, не было лишь сердца, не думал ты о бедняках. Ты помнишь или позабыл, как я голодный и без сил к тебе пришел, бежав из ссылки? Твой род когда-то щедрым слыл. Ты не подумал мне помочь, сказал, пошел бродяга прочь». Но вот подавляющее большинство форм взаимопомощи носило добровольный, безвозмездный и бескорыстный характер и было реальной помощью сородичам. Особенно ярким проявлением реальной взаимопомощи были такие виды, как ашар, кошумча, конокалу, өрлюк, чыгым. Они были показателями того, что аил жил сплоченной, единой, дружной семьей, проявлялось милосердие ближних, и поэтому никто не чувствовал себя одиноким или обездоленным. И хочется заметить, что вот эти ценнейшие качества общины сохранились в отдельных проявлениях и в наше время. Мы считаем, что в перечисленных установлениях и традициях кыргызов лежат корни таких важнейших ценностей гражданского общества, как гуманность, милосердие, чувство взаимной ответственности, согласие и солидарность. Следует указать, что данные качества были присущи традиционному кыргызскому обществу не только в их повседневной жизни, но и прославлялись в устном народном творчестве. В частности, легендарный акын Толубай Сынчи говорил: «Рыс алдын ынтымак барда рыс токтойт, ынтымаксыздын рыс качат». Акын-заманист Арстанбек Буйлашулу так характеризовал положительные качества человека: жамандыкты кечирүү, айкөлдүктүн белгиси, ата журтту ардакташ азаматтын белгиси, элдин камын ойлогон эр азаматтын белгиси, ынтымак болсо элинде кут конордун белгиси. Судьбоносной ценностью для кочевников была свобода. Ценность свободы своей отчизны предопределила у кыргызских номадов развитое чувство патриотизма. Идеи патриотизма, служения своей родине и народу активно пропагандировались и отмечались в произведениях многих кыргызских акынов. Так акын-демократ Токтогул Сатылганов призывал молодежь к следующему: «Даже редким своим гостям явство лучшее подавай, но лукавящему врагу важной тайны не доверяй. От захватчиков не беги, веру родичей оправдай. Если молод и полон сил, от работы не убегай».
Консервативный характер хозяйствования, адаптируемый характер традиционной культуры и самосознания кыргызов определили компромиссную психологию, что способствовало у них становлению духа толерантности. Этому, как нам видится, благоприятствовал и сам образ жизни кочевников, размеренный, созерцательный. Толерантность кыргызов была многоплановой, гендерная, этническая, религиозная. Так кыргызские женщины наравне с мужчинами трудились и испытывали все тяготы кочевой жизни. Они, как представительницы других среднеазиатских народов, исповедующих ислам, не носили паранджу и хиджаб. Историческим доказательством того, что кыргызская женщина могла иметь высокий социальный статус, является феномен алайской царицы Турманжан Датки. Литературным свидетельством этого были не только эпические образы женщин, Джаныл Мырза, Кыз Сайкал, Каныкей Айчурек, но и простых женщин. Так акын-заманист Калыгул рассуждал: «Алганын жакшы жолукса, азамат көнү бийиктейт. Кадырлыш болсо зайыбын, картайса да кыз менен тең. Катынын кадырлуу болсо, айылынын жайлоолуу болор». Свидетельством этнической толерантности кочевых кыргызов было не только их объединение с другими народами для совместного отражения военной агрессии, но и гуманное отношение к побежденным этносам. И в качестве примера можно привести слова из эпоса «Манас» мудреца Бакая. «Союштан артык сойбонор, бүгүн душман эртен эл. Булундуруп койбонор, ургачы кармап албанар. Улуу доогу калбанар, келин кыз кармап албанар. Кеткен алып шондо деп, кектүү болуп калбанар». На религиозную толерантность и вместе с тем на синкретизм религиозного мировоззрения кочевников кыргызов указывает тот факт, что, во-первых, ислам у них сосуществовал с различными языческими верованиями, и прежде всего с зороастризмом и тенгрианством, и не носил ортодоксального характера. А во-вторых, кочевники не были религиозными фанатиками и вполне терпимо относились к иноверцам. Ну и в конце, подводя итог, хочу сказать, что социокультурные корни современного кыргызстанского общества лежат в традиционной кочевой культуре кыргызов. Нормы, ценности, традиции и модели поведения индивидов, сложившиеся в ходе развития и функционирования кыргызской кочевой общины, и составили архетипическое ядро социокультурной матрицы кыргызов. Большое спасибо за внимание. Чоң рахмат. Рахмат. Айгүл Кәрібай қызы, мазмұнды баяндамаңыз үшін. Сіздің баяндамаңыз тыңдап отырып, қырғыздар емес, қазақтар туралы айтып жатқандай да әсерде қалдық. Қазақ, қырғыз, қазақ бір туған деген сөз де бар, аталарымыздан келе жатқан. Манас пен Шоқан, Мұхтар Әуезов пен Шыңғыс Айтматов арасындағы бір тығыз бір рухани байланыстарды біз білеміз. Сонымен қатар қазіргі кезде осы қырғыз дүниетанымы мен қазақ дүниетанымының байланысын, үндестігін, арасындағы бір сабақтастықты зерттеу аса бір маңызды болып тұр. Осы бір салада да өздеріңіздің маңызды жұмыстарыңызды көреміз деп ойлаймын. Чоң рахмат. Құрметті әріптестер, рұқсат етсеңіздер, Қырғызстаннан тағы да арамызда отырған белгілі ғалым бар. Еркайым Козыевнаны Қырғызстанда емес, Қазақстанда да жақсы біледі. Постсоветтік кеңістікте жақсы біледі деп айтсам болады. Осы қырғыздың философ, ғалым апаларымыз, осы бағанан бері сөйлеп жатқан сіздерге көп рахмет айтқымыз келеді. Келесі сөзді сіздердің рұқсаттарыңызбен Шарипова Еркайым Козуевнаға берсем. Доктор философских наук, профессор Орского государственного университета. Тема доклада «Сущность эстетическое воспитание в условиях глобализации». Пожалуйста, слово вам предоставляется, Шарипова Козуевна. Спасибо. Огромное спасибо. Здравствуйте еще раз, уважаемые коллеги.
уважаемый Газиз Турусбекович, от имени Южного философского общества Кыргызстана сердечно поздравляем вас с юбилеем. Желаем крепкого здоровья, дальнейших успехов научной деятельности. Доклад посвящен сущности эстетического воспитания в условиях глобализации. Ситуация современной культуры, определяемая процессом глобализации, связана с резким изменением экономических, политических и духовных детерминант социального бытия, с выработкой новых интеллектуальных ориентиров и поиском культурной идентичности. Происходящие перемены вызывают смещение ценностного сознания, когда меняются способы идентификации личности. На современном этапе развития социума особенно остро стоит проблема духовно развитой личности. Чрезмерное быстрое информационное развитие человечества породило множество проблем, и не в последнюю очередь в сфере эстетического восприятия, оценки, вкуса и связанного с ними эстетического воспитания подрастающего поколения, которое в значительной мере, оторвавшись от исконной культурной, духовной и ментальной почвы, оказалось в состоянии идеологической и эстетической неопределенности. Отсутствие жизненного опыта и устоявшихся представлений и взглядов молодых людей часто приводит к тому, что идеалы, вкусы в повседневной жизни они предпочитают навязываемые извне вкусы, идеалы, ценности, которые далеко не всегда совпадают с этническими традиционными. В результате последние вытесняются из национальной культуры и оказываются на обочине исторического процесса. Хорошо известна мысль Шиллера: чтобы воспитать человека думающим и чувствующим, его следует прежде всего воспитать эстетически. Действительно, сложно представить себе человека думающего и чувствующего, но при этом не имеющего ясного представления о прекрасном и о безобразном. С другой стороны, следует иметь в виду, что даже если у конкретного человека есть достаточно ясное, развитое представление о прекрасном, уродливом, это не делает его автоматически нравственным человеком, однако это увеличивает вероятность того, что есть и может быть таким. Прекрасное распространяется практически на все явления и предметы реальности, включая художественное творчество, природу, социальную, личную жизнь, любой вид искусства и другое. И все это вместе, пройдя через сознание людей, воспринимается людьми как прекрасное, превосходное, привлекательное или, напротив, некрасивое, непривлекательное и так далее. Поскольку каждый человек, независимо от его возраста, пола, этнической принадлежности, так или иначе оценивает окружающую реальность с точки зрения ее привлекательности или непривлекательности. Искусство и прекрасное издавна было предметом изучения. На протяжении более 2 тысячелетий эстетика развивалась в рамках философии, теологии, художественной практики, художественной критики. И в процессе развития усложнялся предмет эстетики. Прекрасное в жизни – это средство и результат эстетического воспитания. Оно концентрируется в искусстве, неразрывно связано с природой, общественной и трудовой деятельностью, бытом людей и их взаимоотношениями. Система эстетического воспитания в целом использует все эстетические явления действительности. Итак, эстетическое воспитание является одной из основ формирования духовной культуры личности. Оно осуществляется в семье, в учреждениях культуры, детских общеобразовательных учебных заведениях, целенаправленно, профессионально, средствами народной педагогики. И эстетическое пронизывает всю деятельность человека. Эстетическое воспитание на практике сложное, многогранное, комплексное явление. Оно представляет собой воспитание способности полноценно воспринимать и правильно понимать прекрасное в природе, в труде, в общественной жизни, явлениях искусства, воспитание эстетических суждений, оценок, воспитание стремления
и способности вносить элементы красоты в жизнь, в искусство и в свое поведение. Оно также является процессом, результатом идейно-эстетически направленного обучения, самообразования, воздействия средств массовой коммуникации, в ходе которых усваивается система эстетических знаний, приобретаются специальные эстетически значимые творческие умения, формируется то или иное мировоззрение. Способности и умению осуществлять эстетическую оценку явлений действительности необходимо учиться как способности эстетическому восприятию, эстетического суждения, необходимо развивать эстетический вкус. Эстетическая культура характеризуется широтой, глубиной эстетической потребности, возникающей на основе совершенствующихся способностей эстетического восприятия, чувств, вкуса. Она подразумевает развитость образного мышления как творческого процесса, проявляющегося в способности к творческому поиску, стремление выйти за рамки уже привычного. Эстетическая культура включает в себя не только человеческую способность фиксировать важную для него созидательную деятельность, но и усвоение, потребление эстетических ценностей. Эстетическое сознание по своей природе является оценочным. Эстетические знания необходимый, но не единственный элемент эстетической культуры. Процесс предполагает не только усвоение определенных знаний, формирование устойчивых оценочных представлений, развитие эстетической чувственной восприимчивости, но и закрепление их в поведении, в развитии творческих способностей в связи с трудовой и игровой деятельностью человека. Определенную роль в структуре эстетической культуры личности играют интеллектуальные элементы. Эстетическая культура способствует расширению объекта эстетического познания, сферы применения эстетических критериев и оценок. Таким образом, от развитости эстетического сознания в целом, от особенностей воображения и интуиции предвосхищения, от чувства гармоничности и дисгармоничности в большей степени зависит процесс формирования личности. Начальным этапом эстетического освоения действительности является художественное эстетическое восприятие, которое представляет собой процесс отражения эстетической сущности предметов явления окружающей действительности. Эстетическое восприятие характеризуется целостностью и непосредственностью. Оно может достигнуть различной степени сложности и полноты. Многое тут зависит от воспринимающего человека, от его подготовленности к такому восприятию, его эстетического опыта, от круга его интересов. Но прежде всего это зависит от самого произведения, от значительности или незначительности художественного содержания, круга идей и чувств, которые оно вызывает. Рахмат. Следует отметить, что важным компонентом эстетического сознания являются эстетические чувства. Они устойчивые эмоциональные реакции на явления как эстетические объекты. Это способность людей получать эстетические впечатления и переживать их. Таким образом, эстетические чувства – это сложное психическое образование, которое отличается многообразием проявления. В эстетических чувствах отражен весь духовный мир человека и его индивидуальность. Огромное спасибо за внимание. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Еркайым Козуевна, сіздермен қырғыз философтарымен қазақ философтарының байланысын ары қарайда күшейте береміз деп ойлаймын. Құрметті әріптестер, ары қарай да сөзді қырғызстандық тағы бір белгілі философ әріптесімізге берсем, рұқсат етсеңіздер, айыпқа бұйырмаңыздар. Біздің бүгінгі конференция Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өтіп жатса, осы Қырғыз ұлттық университетінен Жүсіп Баласағұн атындағы әріптесіміз қатысып отыр. Қырғыз ұлттық университетінің философия кафедрасының меңгерушісі, философия ғылымының кандидаты Абдрасулов Советбек Мисиркулович біздің арамызда. Садвакас Советбек Мисиркулович, слово. Вам слово. Тема доклада очень интересная.
кыргызско-казахское вытисывание и Homo Cifrus, эпоху цифрового кочевья. Пожалуйста. Араларыңыздар туғандар, Газиз мырза, туылған күн құтты болсын. Бар болуңыз, бай болуңыз, ішіңізде дайыма игілік қоштап жүрсін. Рахмат, чоң рахмат. Ну и теперь, наверное, приступая к своему докладу, который был уже озвучен, хочу сказать следующее, что бытие кыргызов и казахов географически схож с русским тем, что с одной стороны восток, а с другой стороны запад. Но при ближайшем рассмотрении мы увидим, что это совсем не так. Я далек от мысли, что между ними нет сходства. Есть, но это тема отдельного обсуждения. В данном выступлении мне бы хотелось показать отличие кыргызского и казахского менталитета от русского, а также показать сходство и различия кыргызского и казахского. Многие об этом пишут, и практически сегодня тоже мы слышали разные выступления. Сходство их в том, что они говорят об одних и тех же культурных основаниях, таких как оседлая и кочевая. Акцентирует наше внимание на то, что кочевые народы менее развиты, в отличие от оседлых западных и восточных стран, в цивилизационном развитии, на которое указывает формационная теория марксизма. Цивилизационный технико-технологический подход рассматривал экономическое преобразование как точку отсчета ведущего человека общества к всеобщему счастью. Однако время показало неверность такого подхода, ибо люди, живущие в экономически благополучных странах, не особо счастливы, а если не сказать несчастны. Попробуем чуть иначе посмотреть на кочевой мир, на кочевой способ бытия. И тогда, быть может, мы уловим нечто другое, что и делало наших предков стойкими, уверенными, самодостаточными и великодушными. Если русское бытийствование – это особое бытийствование в ритме в ритме распятости между Западом и Востоком, то кыргызское, может и казахское бытийствование, предполагающее центр мира, гармонично сочетающие в себе Запад и Восток, в то время как Запад осознает себя Западом, а Восток – Востоком. Кыргызы и казахи долгое время, находясь под влиянием России, усвоили несвойственные, но почти схожие на свое бытие русских, бытие в ритме между. Они сменили свое бытие, вмещающее в себя и Запад, и Восток, на бытие, желающего определиться либо как Запад, либо как Восток. И так же, как и русские, жившие в ритме неопределенности и желающие жить определенной жизнью, побуждало их следовать то за одними, то за другими, или становиться полем для всяких экспериментов. Культивируя русский способ бытия, кыргызы и казахи, как и русские, начали чувствовать себя производными или по отношению к кому-то недоразвитыми, вызывающими у них чувство неполноценности, неуверенности и несамодостаточности. И это нарушило гармоничное бытие кыргызов и кыргыза и казаха. Народы, которые веками жили, взаимодополняя бытие друг друга, стали делать акцент на противопоставлении. Я подчеркиваю, на противопоставлении. Да, есть различия между нашими народами. Мы, кыргызы, народ горный, казахи, народ степной. И это наложило свой отпечаток на культурный лик этих народов. Если кыргыз – это айкö, великодушный, то казах – кеңпейил, широта души. Если кыргыз – это вертикаль, то казах – горизонталь,
Вместе они дополняли друг друга. Если казах ценил в Кыргызе его айкөлдүк великодушие, то кыргыза восхищала кеңпейилдик широта души казаха. Они друг у друга перенимали то, что делало их уверенными и самодостаточными. Это уникальное бытийствование и не менее ценное взаимоотношение, обогащавшее оба народа, почти утеряно. Пока окончательно не утеряли их, может быть, пора вернуться к своему ментальному бытию в ритме ордо, порождающего полноценность и самодостаточность, являющихся основой айкуль, великодушия и кеңпейил широты души. И именно такое бытийствование порождало особое отношение к другим народам. Ал деле бирөөнүн баласы да. Аны деле бирөө аппагым деп чоңойтконду. В этих отношениях к своим сородичам можно заметить онтологический посыл отношения к другому, как к самому себе. Относиться к другому как к самому себе – это значит относиться уважительно, в то время как в некоторых культурах мы можем заметить уничижительное отношение к другому. К примеру, у русских – басурмане, или в религиозных конфессиях, в христианстве – варвары, в исламе – кафиры. В этих обращениях сквозит отношение к другому не как к себе подобному, а к тому, кто по сути своей является недочеловеком. Отсюда другой не заслуживает уважительного отношения к себе, а заслуживает уничижительно-пренебрежительное отношение, допускающее глумление над ним. Чего непозволительным делать кыргызам и казахам. Это сильная сторона данного бытийствования, но она же является слабой стороной. Ибо позволял и позволяет другим проникать в их мир, не только не руша свое, но и позволяя им распространять свое среди других. Так чужое, сосуществуя в пространстве другого, не просто сосуществует, а принимает попытку покушения на истоки другого, постепенно добивается успеха, вытесняя истоки другого и выдавая свое как основу бытия истинного человека. Тем самым чужой обретает статус своего, что дает ему основание к вытеснению духовных основ того, кто когда-то дал возможность ему длить свое в его пространстве. Бездумная и поголовная исламизация наших народов может привести к тому, что мы можем окончательно утерять тот уникальный, центристский, гармоничный способ бытия, присущий только нам. Такое изменение нашего бытия усиливается изменением цивилизационным. Наше духовное кочевье сменено бездушным неокочевьем оседлого человека. Но и мир неокочевья обретает новый лик, становясь миром цифрового кочевья. Неокочевье – это когда мир превращен в один большой многоквартирный дом, внутри которого и кочует современный человек, именуемый неокочевником или цифровым кочевником. Но эти квартиры начали изолироваться друг от друга, желая спастись от опасной и заразной болезни и действуя по принципу спасения своей квартиры в горящем доме. Именно она показала, что современный человек уже живет в другом мире, в мире цифрового кочевья. Оседлый человек желал, так же, как и кочевник, быть свободным и независимым. И эту мечту он осуществил, клонируя свой мир, превращая весь мир в одно большое кочевье. Образно говоря, человек 20 века, которого можно назвать неокочевником, клонируя свой мир, как свою комнату, превратил весь мир
в один большой дом с множеством комнат, функционально схожих друг на друга, где теперь он мог жить одинаково безопасно, как и в своем комнате. Если раньше кочевник кочевал со своим жилищем, то теперь весь мир превращен в одно большое жилище, в один большой многокомнатный дом неокочевника, и посему нет необходимости кочевать в нем со своим жилищем. Теперь он кочует сам по комнатам своего дома, то есть внутри своего мира вещей. Кочевники по-прежнему могут думать, мнить, что они хозяева себя, своего мира, не подозревая того, что их мир уже давно вписан в новый миропорядок неокочевника, где он со своим миром, именуемым культурой, государством, превращены в интерьер дома неокочевника. Теперь неокочевник может кочевать, путешествовать по своим функционально единообразным комнатам, различающим друг от друга только интерьером. Для понимания ментальности оседлого человека стоит обратить внимание на то, как он огораживает территорию своего дома. Оседлый человек боится чужого. И чтобы чужое, по его пониманию, не разрушило, не подчинило его, ему необходимо отгородиться от других изгородью, забором, мощными стенами, крепостями или первым проявить активность в отношении чужого, то есть сделать чужое своим, подчинить его себе. В такой ментальности оседлого человека мы видим то, что побуждает и мотивирует его к колониальным захватам чужих территорий, стран. Это боязнь чужого и желание подчинить чужое себе и приведет к рождению нового мира, мира неокочевника. Кочевник – это тот, кто ведет кочевой способ бытия, суть которого – перекочевки человека с места на место. Однако это всего лишь внешняя видимость, которую замечают многие, но немногие, такие как Гачев, улавливали то, что кочевник, передвигаясь, остается неподвижным. Он центрирован на себе и не переделывает мир под себя, а как бы зависает над ним, созерцая, познавая и любуясь мудрым устройством мироздания. Постижение мудрого устройства мира вызывает в нем желание заботиться и оберегать его, а не разрушая и изменять его. В этом суть и место кочевника в гармонично устроенном мироздании. Неокочевник видит в нем ценности. Ценность он обретет только в том случае, если он будет встроен в его мир, в мир неокочевника. Кочевник центрирован на себе таким образом, чтобы вместить себя в мир и в то же время вместить в себя весь мир, не изменяя его. Неокочевник тоже центрирован на себе, но только как тот, кто вмещает в себя часть мира, притом часть мира, измененного в угоду ему самому. Это маленькое отличие создает два нравственно различных мира. Мир, в котором мы живем, это мир цифрового кочевья, отличный от мира кочевника и от мира неокочевника. Вначале скажем, что это тот же организованный неокочевником многокомнатный и многоуровневый дом, но использование его иное. Если неокочевник перемещался с комнаты в комнату, только сам, чтобы лицезреть разные интерьеры комнат, при этом как бы оставаясь в пространстве своей комнаты, то человек мира цифрового кочевья живет в ритме телепорта. Это новая реальность, в которой нет
особой необходимости самому перемещаться по уровням и комнатам, ибо он устроил такой мир, в котором может быть представлен одномоментно перед человеком цифрового кочевья, которого я бы назвал Homo Cifrus, человек цифровой. Мир под наблюдением, под всеобщим оком. Теперь нет необходимости воспитывать человека, пытаться управлять им, опираясь на моральные устои. Достаточно, как собаке Павлова, выработать у Homo Cifrus инстинкт следования правилам и соблюдать за соблюдением правил. За соблюдение поощрять, а за несоблюдение наказывать, сужая возможности его жизнедеятельности в социуме, или чипизировать все общество и тем самым сделать его тотально подконтрольным и управляемым с помощью всевидящего ока. Оседлых можно назвать homo sapiens, человек разумный. Человек разумный обустраивал свой мир на основании разума. Кочевников можно назвать homo sophios, а не homo sapiens, то есть человек мудрый. Человек мудрый, в отличие от человека разумного, обустраивал свой мир не разумно, а мудро. Желание разумного человека подстроить мир под себя привел к тому, что отсюда человек начал изменять окружающий мир под себя. Он начал потребительски относиться к миру, что и привело его к рождению мира неокочевьего, которого правильно именуют Homo economicus. Суть человека экономического в том, что он окружающий мир природы и других людей рассматривает как средство, ведущее к его цели. Это обретение власти и материального блага как основа счастливой жизни. Развитие такого подхода, развитие такого подхода привело к рождению нового мира и нового человека. Это новый мир можно назвать миром цифрового кочевья, а человека Homo Cifrus, человек цифровой, это мир организован на основе суперразума, сверхразума. Сверхразум рассматривает человека как биомассу, а биомасса и есть тот материал, из которого конструируют Homo Cifrus, человека цифрового. Человек цифровой – это уже новое существо, которого сложно будет назвать человеком. Его он становится точнее. Из него пытаются сделать абсолютно подконтрольное существо, благодаря цифре, управляемое искусственным интеллектом избранных. Таким образом, если мир неокочевья сменяется миром цифрового кочевья, то неокочевник, то есть Homo economicus, превращается в Homo Cifrus. Для того, чтобы выжить в новых условиях, как человеку, потомку людей, живущих в гармонии с миром, да и миру в целом, нужна новая философия. Говоря точнее, особая философия, которая бы являлась не только любовью к мудрости, но и самой мудростью. Какой была мудрость наших предков, не раз сохранявшая и выводившая их из тупиковых состояний времени. Может быть, нам, кыргызам и казахам, пора вернуться к своим истокам и быть самим собой, то есть айкуль и кинпеиль, и, как в былые времена, совместно возродить и развить гармоничный путь бытийствования наших предков, ведущий к спасению себя и мира в целом. Может быть, это и есть наше предназначение. Спасибо за внимание. Шоң рахмат, Садатбек аға, мазмұнды баяндамаңыз үшін. Бұл бағыттағы жұмыстарымызды алда жалғастырамыз деп ойлаймыз.
бір жағынан разы болып отырмыз. Осы тұрғыда міне біз жаңа ғана осы үлкен мәселе деп айтып отырсақ, сіз өзіңіздің ой толғамдарыңызды мәтінге айналдырып та қойыпсыз. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, конференция жұмысын ары қарай жалғастырсақ, мүмкіндігінше регламентті сақтасаңыздар, өйткені баяндамашыларымыздың әлі де біраз бар. Келесі сөзді тағы бір әріптесімізге бергім келіп отыр. Кандидат философских наук, доцент Казахстанско-немецкого университета Алия Хамзеевна Мьямичева. Тема доклада «Фасилитация учения в цифре и без цифры». Алия Хамзеевна, сөз өзіңізге. Презентацияны қоссаңыз. Ага, хорошо. Слышно, да? Спасибо большое. Уважаемый Газиз Туразбекович, уважаемые коллеги, я очень рада присутствовать на вашем празднике, потому что это праздник не только интеллектуальный, но и эстетический. Как это все организовано, это просто потрясающе. Как только я зашла, звучала шикарная музыка. Какие заставки, в общем, все сделано очень-очень красиво. Я давно на таком празднике не была. Огромное вам спасибо. И от всей души я желаю вам здоровья, счастья, процветания. И чтобы в вашей жизни всегда было так красиво и прекрасно, как сегодня на вашем празднике. Моя тема, спасибо. Моя тема — фасилитация учения в цифре и без цифры. И вот как раз слушая выступления коллег на пленарном заседании и сейчас, я хочу сказать, что, наверное, мои мысли будут пересекаться и с Раушан Абдильдиной, да? Раушан Жумайхановной, и с Бахаджаном Рахымовым и Ракаем Казуевной. Как раз я больше буду говорить о прикладной философии. И как раз начну с фасилитации. Что это такое, почему об этом нужно говорить? Почему нужна фасилитация? Потому что мы живем в новой реальности, вы сами понимаете, экономические, политические события в мире. И пандемия, удаленка, до сих пор мы это все испытываем на себе, уже многому научились, но тем не менее последствия есть. Ну и другие уровни цифровой реальности, вы сами прекрасно понимаете, и VR, и AR, и даже вот последствия такие, как цифровые номады или, кстати, цифровые кочевники, цифровые номады реально существуют, и не только это, вот как только что было сказано, наш дом, это наш мир, это один дом многоквартирный. На самом деле они сами себя называют цифровыми номадами, они работают в какой-то стране, но могут путешествовать по всему миру, жить в любой стране, изучать культуру, язык, и поэтому не так уж плохо, то есть в реальности. То есть то, что мы, философы, представляем о цифровых номадах, и то, кем являются цифровые номады в реальности, это немножко разные люди, потому что я встречалась с ними, правда, онлайн. Еще почему нам нужна фасилитация? Потому что студенты наши стали другими. Вы путаете немножко. Вы немного путаете. Ну хорошо. Потому хорошо. что пространство, то, которое внутри ты живешь, это и есть то, а то, что вы говорите, это только часть. Это 2% homo cifrus, которые могут не привязаны к одному месту движения. Давайте дослушаем все-таки. Я что-то не поняла, да, получился как докладчик. голос Бога. На самом деле, ну хорошо. Может, и я. Советбек Мырза, давайте дослушаем. Спасибо. Нет, ну это раз обратились, так я... Потом можете потом сказать свое замечание. Да, действительно, как глаз Божий получился. Так вот, ладно, молодежь у нас тоже особые цифровые аборигены, никуда не деться, и миллениалы, и поколение YouTube, ну еще там сейчас поколение Ай уже подрастает, вот они другие, у них другие ценности, и нам надо знать эти другие ценности, и их знать, потому что нам с ними надо находить общий язык, так же, как вот вы говорили, что чужое надо воспринимать, и чтобы они нас тоже принимали. Ну и появилась еще одна категория студентов, это серебряный возраст, возрастные студенты, которые не только повышают квалификацию, но и получают дополнительное образование. У нас в Казахстане, кажется, молодежь теперь до 35 лет, а в мире, кажется, молодежь теперь до 45 лет. Вот, поэтому еще молодежь у нас, которая придет учиться, их много. Кроме того, сейчас
существует тренд, о котором все говорят, это образование на протяжении всей жизни. И для меня было, например, откровением, когда я училась в онлайн-академии, онлайн-университете, узнать, что кроме нас, кроме академических университетов, давным-давно существуют корпоративные университеты, вот, которые дают практическое образование. Ну и еще дальше пошли онлайн-школы, онлайн-академии, онлайн-университеты. Вот, например, с 1961 года существует корпоративный университет Макдональдса. Пожалуйста, и они тоже чему-то учат. Вернее, они учат хорошо своих специалистов. Вот. И если брать, допустим, атлас профессий, то форсайт компетенции, то что наше предвидение будущего как раз говорит о том, что фасилитатор – это актуальная профессия в менеджменте. Я совершенно согласна с предыдущими выступающими, которые говорили, что философ, он будет всегда, и я в этом не сомневаюсь, в нашей необходимости и в цифровой, и не в цифровой реальности. И даже когда вот говорите о фасилитации, что это такое? Это как раз мои учителя. Это организованный процесс групповой работы, направленный на пояснение и достижение группой поставленных целей. Это можно делать везде, при стратегическом планировании, при разработке имиджа, при отчетах и так далее. То есть мой доклад – это больше про, наверное, прикладную философию, то есть как развивать творческого человека, как формировать нравственность, как формировать уважение к другому человеку. То есть красивые слова, замечательные идеалы – это здорово. Меня всегда удивляла такая вещь, почему люди в древности высказывали такие гениальные идеалы, но почему они не воплощались в жизнь? Их действительно для того, чтобы они воплощались, надо не только декларировать, но что-то делать. Фасилитаторы это делают. Ну, это просто потом, если будет вопрос, расскажу, что это такое. Фасилитация откуда взялась? Фасилитация – это междисциплинарное явление. Получается, оно находится, а все междисциплинарное – это самое интересное, мы с вами знаем, как ученые, как исследователи, потому что можно найти элементы фасилитации и в социально-психологической сфере, и общественно-политической, и в управлении, в менеджменте, в юриспруденции, в медиации, в обучении, образовании. Вы все, конечно, узнали Сократа. Мне тоже было очень приятно узнать, что те люди, которые занимаются профессиональной фасилитацией, очень почитают древних мудрецов, шаманов они почитают, Сократа, религиозных деятелей, Будду, потому что это были те люди, которые помогали решать вопросы и вот самым таким правильным образом для того, чтобы были, в принципе, довольны все стороны. В 1994 году была организована Международная ассоциация фасилитаторов, и ценности ее такие. Почему я на это обращаю внимание? Потому что у меня моя идея такая, что ценности фасилитаторов очень сильно перекликаются с ценностями преподавателя современной формации. То есть вера в ценность личности, в коллективную мудрость группы. Это как раз то, о чем говорила Раушана Байханна, да, как раз о том, что нравственность нужно воспитывать, уважение к другому. Важность каждого члена группы, его вклада в групповое взаимодействие. То есть голос каждого человека очень важен. И не формально, а реально, конкретно. К его голосу прислушиваются. Кроме того, группа, команда имеет право делать собственный выбор. И еще, конечно, взаимодействие на основе сотрудничества ведет нас к консенсусу, дает нам значимые эффективные результаты. Ну и то, что мы с вами вот сейчас друг у друга учимся, обмениваемся мнениями, это тоже способствует нашему профессиональному росту нашего профессионального сообщества. Кстати, сейчас в тренде сообщества, и сейчас есть бизнес в стиле дружбы, оказывается. Но какая интересная вещь. Лидерами современных сообществ, знаете, кто является? Мудрецы. То есть опять-таки все вернулись на круги своя. То есть философ должен быть во главе сообщества, чтобы в мире был порядок. Так, ну это то, что американцы любят порядок, это просто посмотрите потом в статье у меня есть, вот как раз как нас учили проготовиться к этим встречам, фасилитациям. Да, мы, философы, любим о понятиях говорить, да, дискутировать и не то, что рассуждать, а как раз высказывать свою позицию. Так вот, англоамериканская школа использует термин фасилитация, тоже латинского происхождения, помогать, облегчать, способствовать. То есть, но они фасилитацию с модерацией, так сказать, не отождествляют. Мы прекрасно видим наших модераторов, мы видим тех админов, которые руководят нашей конференцией в техническом плане. Но это немножечко другое. Германия и все немецкоговорящие страны, они используют термин модерация и разницу не видят. В чем разница между фасилитацией и модерацией с точки зрения американцев? Вот как раз Сэм Кейнер, один из американских звезд фасилитации, он говорит, что есть тонкая грань между фасилитацией и модерацией. Если в модерации каждый участник идет к своей цели сам один, ну, кстати, вы же видите, каждый из нас хочет выступить. Когда он
так сказать, включаются в свою любимую тему, его остановить невозможно, да? Вот, а если, ну это правда, потому что это наша любимая, вот, это, ну, наше детище, наши мысли, которые мы, может быть, ночами и днями вынашивали, теперь хочется поделиться в научном сообществе среди своих, потому что другие могут и не понять. А вот фасилитация – это когда люди идут вместе, командой, к единой цели. Еще один очень важный момент, когда команда идет к цели, она становится лучше, она становится крепче, она становится, то есть уровень доверия, понимания, все это возрастает. И самое интересное, что это не сказки, это не просто какие-то теоретические изложения, это практика, в которой я тоже участвовала. Ну, без ложной скромности скажу, что фасилитацией я интересуюсь давно, но я еще получила 3 курса прошла, 2 онлайн, 1 офлайн, для того, чтобы посмотреть, кто они такие и что у нас общего. Так, смотрите, как очень важный момент. Когда слышим голос каждого, то есть это не только провозглашаем, но на самом деле этого достигаем. Каким образом? Фасилитатор, который руководит групповым процессом, он знает технологии, он эксперт группового процесса, но он не меняет группу, не меняет поведение группы. Он человек, который абсолютно нейтральный, он не принимает решения, он не является посредником, ни судьей, ни арбитром, он просто ведет группу к тому, чтобы она сама приняла решение, и потом уже знает, каким образом это решение упаковать и представить, я не знаю, заказчику или самой группе. Да, есть разные еще понятия, ментор, наставник там и так далее. Ментор-наставник работает индивидуально, он эксперт в своем вопросе, и он может как раз делиться, как учитель. Коуч не является экспертом, но он может человека вести к его цели, потому что он знает, что такое целеполагание, какие там техники существуют, технологии. Если мы возьмем тренера-консультанта, он эксперт в вопросе, он умеет работать с группой, но в отличие от них фасилитатор работает с группой, знает технологии группы, но не является экспертом в содержании вопроса. То есть он может, допустим, заняться какой-то нефтяной сфере, в этом совершенно не понимая, но людей приведет к нужному результату, чтобы у них работа была эффективная. Так, кем является фасилитатор? Он и мотиватор, и гид, интерьер, и строитель моста, и сновидящий, миротворец, бригадир-хвалитель. Это как раз вот Майкл Вилкинсон в этой книжке как раз об этом пишет. Все вот эти параметры изложены в этике, этике фасилитатора. Это вы все потом посмотрите, в моей статье будет. То есть каждый момент я раскрывать не буду, там все прописано. Это как я разрабатывала долго, это долгая история, саму спросить эту, получается, сессию. В образовании, опять-таки, без философов не обошлось. Родоначальником фасилитации в образовании является Джон Дьюи, потому что это было еще, ровно, наверное, лет 100 назад, когда он сказал, что надо обучать на практике и нужно обучать в группах. На мой взгляд, есть еще 2 звезды, вот как раз демократия образования, можете посмотреть, там он об этом рассказывает. Есть еще Александр Нил. Он тоже в 1921 году создал школу Самир Хилл. И вот эта книга, которая называется «Воспитание свободы», это потрясающая вещь и очень сильно пересекается с фасилитацией, после того, как я, так сказать, в это погрузилась основательно. И французы тоже, движение за новое образование, это после Первой мировой войны, когда было потерянное поколение, не знали, как учить, они придумали демарши, мастерские, тоже вот познакомилась у Окунева. Так, Карл Роджерс, он считается тем человеком, который формально сказал, что вот есть фасилитация в образовании, и вот в этой книжке как раз я об этом впервые узнала в 2002, кажется, году, нет, или 2012, в 2002 году, да. Ой, секундочку, извините. Вот, смотрите, что он сказал.